Делдалдардын кесиринен Актобелек автогаз бекеттери тыгырка тирелди. Баг өкүлдөрүмен кездешип, шагымдарын жеткизген отун куюу станцияларынын ээлери осылай дейт. Айтууларынша, суютулган газ өндүрүүчү завод пен таратуучулар арасында эч кандай үйүнүн болмоо тууралуу заң талабы колдонулбай келет. Салдарынан шагым бекеттер энди газсыз калуу мүмкүн. Такырыпты өңүрдөгү тилшибиз Ануарбек Мырзатаев жалгастырат. Газ нарығындағы жағдаймен жақсы таныс Сағындық Кішкенебаев қазір облыстағы ахуалдың күрделене түскенін айтады. Кәсіпкер мәселенің елімізде орын алған қаңтар оқиғасынан кейін пайда болғанын анық түсінген. Сұйытылған отын бағасы 50 теңге болып бекітілгенімен, оны өндіруші мен көлікке құю станциялары арасындағы делдалдарды жоюға бағытталған шаралары көңіл қуантпай тұр дейді. Нәтижесінде көптеген автогаз бекеттері бар ірі компаниялар ғана табысқа кенеліп, шағымдары әрең күнелтуде. Олар енді әрқайсысында 15-20-дан заправкілер бар. Енді олар келетті, бізден жоқ дегенде 5 теңге, 4 теңге, 3 теңге төмен сұрып қояды. Төмен сұрып қойғаннан кейін олардың газы өтеді. Біз олар арқылы алғаннан кейін олардан қымбат газ аламыз. Мен мінекі январдан бастап әлі газ алған жоқпын. Кәсіпкерлер бұл мәселенің әлі күнге дейін шешілмей келе жатқанына таңғалады. Себебі ішкі нарықта сұйытылған мұнай газын бөлу туралы ережеге әлдеқашан өзгеріс енгізіліп, отын құю станцияларына делдалдардың көмегіне жүгінбей-ақ зауыттан тікелей барып алуына мүмкіндік берілген. Алайда қабылданған қағида іс жүзінде қолданылмай тұр. Бекеттері бар кәсіпкерлер бұрынғысынша сұйытылған газ өндіруші кәсіпорын мен станция арасындағы ұйымдардан алып келеді. Айтуларынша, мәселені шешіп, жағдайдың тұрақталуына жауапты орган, тұрғын үй-коммуналдық шаруашылығы және энергетика басқармасы шағымданушылар мүддесін ескермепті. Тіпті теміржол арқылы тасымалданатын газды таратушы делдалдардың қызметіне тәуелді қылған. Бізге бөлінген 11 мың тонна газдың соның 70% автокөлікпен тікелей алатын болып кетті, 30% теміржол көлігімен жібереді. Теміржол көлігімен жібергенде оны газ тарату ұйымдарының өзі арнайы ыдыстары бар, соған құйып алу керек. Енді біз айтамыз басқармадан, біз ана 70% автокөлікпен тарататынды соған берсеңізші, қалған 30% өзіміз сол жаңағы газ тарату ұйымдарынан келісіп онда сатып аламыз. Соған мүмкіндік бермей отыр. Сылтау сен анаумен тікелей шарт жасасуың керек дейді. Жаңа газ тарату ұйымдарымен ол делдал ортадағы. Олар өздерінің үстеме ақшасын қосады. Кәсіпкерлер шағымдарын барлық органдарға жолдаған, бірақ тұшымды жауап алмапты. Оны біз емес шешетін, жергілікті атқарушы орган емес. Оны министерство шешу керек, ережеге өзгерістер енгізу қажет. Енгізілгеннен кейін бізге жергілікті атқарушы органға түсіреді. Сосын өзіміз әзірлейтін боламыз. Сұйытылған газға қатысты жағдайдың осы айда да қалай болары белгісіз. Анығы өңірге 11 мың тонна көлемінде автогаз бөлінген, бірақ оның ірі компаниялардан ауысып, шағын бекеттерге молырақ берілетініне көпшіліктің күмәні бар. Әнуарбек Мырзатайұлы, Айнадин Молдабеков, Ақтөбе, Хабар 24.